Қан қысымынан бас ауырса не істеу керек? Армыстар керек арнасы ұсынады. Қан қысымы өзгергенде бас ауыру пайда болуы мүмкін. Мұндай сәттерде жағдайыңызды қалай қалыпқа келтіруге болатынын біз сіздерге қазір түсіндіреміз. Қан қысымы төмендегенде адам әлсіздік пен бас ауыруын сезінуі мүмкін. Мұндай жағдайда кофеин көмектесе алады. Басыңыз ауырса алдымен қан қысымын өлшеу керек. Ол төмен болса кофеині бар сусындар көмектесе алады, яғни жаңа қайнатылған шай немесе кофе ішкен дұрыс. Кейде бұл шаралар жағдайды жақсарту үшін жеткілікті. Егер де бас ауруы қан қысымы жоғарылағанда пайда болса, онда сіздің міндетіңіз қан қысымын тұрақтандыру. Егер күнделікті ішіп жүрген дәріңіз болса, қабылдаңыз. Ол ішкен дәрілерге басылмаса, дереу әсер ететін каптоприл мен каринфарды тіл астына қойыңыз. Сосын барып қан қысымы төмендеген кезде бас ауруы да өзі кетеді. Алдағы уақытта қан қысымының көтерілуіне жол бермеу маңызды. Сондықтан дәрігер берген кеңестерді, дәрігер ұсынған дәрілерді үзбей ішіп жүріңіз. Түсінгеніміздей, қан қысымынан басымыз ауырса, басқа арналған дәрі ішу міндетті емес, тек қана қан қысымын түсіретін дәрілер ішу керек. Егер де басыңыз жиі ауырып, бұл айтқан кеңестер көмек бермесе, басыңызды КТ немесе МРТ аппаратына түсіріп, невропатологтың кеңесін алу қажет.